құралайған менің жүрегіме жақыным дейді. Бүгін ерекше әдемісіз. Бүгінгі жай тікелей эфир емес, сіздер кәдімгідей ақылы вебинар сияқты, ақылы сабақ сияқты, кәдімгідей сабақ деп қабылдаңыздар. Бүгінгі болатын әңгімені кәдімгідей сабақ деп қабылдаңыздар, қыздар. Ручкаларыңыз, жазатын күнделіктеріңіз, блокноттарыңыз қымбат болу керек. Қымбат өзіңіз үшін нәрсе ғой ол. Біз өзімізге қимаймыз, аяғы жағында сонда Алла Тағала әлем бізге қимай жүреді. Бұл ұсақ түйек нәрседен бастаңыз. Ұсақ түйек бұл ручкаңыз болсын, тырнағыңыз болсын, таққан сағатыңыз болсын, таққан сырғаңыз болсын, өзіңізге арналған дүние. Қолыңыздан келгенше бұл достойны нәрсені ұстауға тырысыңыздар. Ал қыздар, 164 адам болдық. Давайте жан-жағымызға самолетик жіберіп, шақырып жіберейік. 200-ге толғанда бастаймыз сабақты, е? Шымқаладан Райгүл жай адамға түсінікті етіп айтасыз дейді. Қыздар, айына, е, жоқ дегенде айына бір рет салонға барып, өз әдемліктеріңізге қараңыздар. Өзін жақсы көретін, өзінің әдемі екеніне бұл сенетін, өзін әдемі әйел ғып қабылдайтын адам жетістікке жетеді. Ол жетістікке обязательно жетеді. Өзін жеңе білген адам жетістікке міндетті түрде жетеді. Гүлнұр босанды ма дейді, жаным о. Гүлнұр күтіп отырмыз, бетіне қарап, ішім десе ойбай деп. Ойбай ауырбатырмын, не болды деп. Бүгін ертең қыздар күтіп отырмыз. Енді бірінші бөпесі сол үшін ұзап кетуі мүмкін, бірақ негізінде уже сұрағы болды. 79 болдық. Якутиядан сәлем дейді жандарым. Не жаңалық. Вот такая обаятельная, это қымбат, рахмет жаным. Индирка. Енді қыздар, 11 адам қалды, давайте тез-тез шақырыңыздар. Үмтай ханым қалайсыз? Аделя, Алима. Сізді көргеніме қатты қуаныштымын. А, қыздар, пока жиналғанша тағы да бір керемет жаңалығымды айтып кетейінші. Қыздар, мен Қытайға сабақ өтіп жатырмын. Қытайдағы қандас бауырларымызға сабақ өтіп жатырмын. Өмірге ғашық жан марафоны ол жерде де басталады, уже ертең басталады өмірге ғашық жан марафоны Қытайда. Ал осы уақытқа дейін тегін сабақтар өтіп келдім. Біздің қандас бауырларымыз, ол жақтағы әпкелеріміз, сіңілілеріміз мені бұрыннан таниды екен. Бұрыннан таниды. Эфирге шыққан кезде, білесіздер ма, 2000 адам тыңдап отырды мені. Анау Қытайда жатып, 2000 адам тыңдап отырды. Ертең Алла қаласа өмірге ғашық жан марафон басталады ол жақта. Ал бізде өмірге ғашық жан басталып кетті. Енді 20-сы күні сен білмеген құпия басталады. Сізді сағындым дейді. Қыздар, мына эфирді сақталмайтыны бір қызық болды, е? Эфирге шығып жүрмін, бірақ сіздер көрмей қалып жатырсыздар. Ана Қытайда WeChat деген бар ғой, е? WeChat-та өмір отырмайтынмын. WeChat-қа мені қосып қойып еді, білесіздер ма? Күніне 1000-нан астам сообщение келеді, оның ешқайсысы төте жазумен жазылған, не жауап бере алмаймын. Ана біздің ана ақылы сабақта қазірдің өзінде 2000-дай адам ақыл сабаққа тіркелді. 2000-дай адам. Қазіргі уақытқа. Ал енді ол ертең басталады, ертеңге дейін тағы да 3000-4000-ға жететін шығар. Білесіздер ма? Сіз Қытайдан келгенсіз ба дейді? Жоқ қыздар, Қытайдан келмеген. Қытайда қалай танымал болып кеткенімді айтып берейінші, қызық болды. Не үшін танымал болғанымды. Менің YouTube-тағы, YouTube каналымдағы тегін сабақтарым бар ғой. Соны алғанда бір адамдар YouTube-тан жүктеп алып, Қытайдағы сайтқа салып сатқан. Адамдар деген бизнес жасаған ғой, короче. Сатқан. Сөйтіп адамдар бірінен бірі естіп, ана сабақта алған, бәрі оқыған, бәріне ұнаған, бәрінің өмірі өзгерген. Содан кеше деген осы 2 күн бұрын ғой, тікелей эфирде, сайттың тікелей эфирінде маған сонымен басқа бір адамдар шықты. Сіздің сабақтарыңызды сол жаққа таратсақ деген сияқты болып.
сонымен жарайды деп сайтқа шығып сабақ өтіп жатсам, сабақтан кейін маған жазып жатыр адамдардың бәрі, менің Дәулетті ханым техникамды да бәрін тура мен не айтам соның бәрін ол жақтағы адамдар біледі екен. Маған WeChat-тан неге голосовоймен жіберіп жатыр. Мен айттым, мен төте жазуды түсінбеймін, голосовоймен жіберіңіздер, дыбыстық хабарлама жіберіңіздер деп. Бәрін оқуға шамам келген жоқ, бірақ жіберген кейбір дыбыстық хабарламаларды тыңдап отырсам, менің мына не айтып жүрмін, мені от и до изучать етіп алған. Сонымен ақылы сабақты ұсындым ол кісілерге, өмірге ғашық жан, сөйтіп жазылып жатыр. Ал сіздер мына Қазақстанда тұрып қадірімізді білмейміз е, кішкене бір біріміздің. Анау ненің таудың ар жағында, ана Қытай өлкесінде жатып қазағым қазағым деп құралайым деп олар жандарын шүберекке тиіп прям жақсы көріп отыр. Ал қыздар, комментарийді өшіріп қояйын. Қайырлы кеш достар, жаңадан қосылған ханымдар, Дәулетті ханымдар, барлықтарыңызға. Бүгінгі тікелей эфир ерекше болмақ, себебі көп болды сіздерге эфирге шықсам да бір дайындалмай, бір өзіміз ғой деп шығып кеткеніме өзімді бүгін дайындап, кәдімгідей вебинар өткізейін деп шықтым. Сіздер осы жердегі отырған ханымдар, ханшайымдар, бақыттысыздар, менің тегін вебинарыма қош келдіңіздер. Бұл тегін вебинардың негізгі мақсаты сіздерге мақсат қоюдың принциптерін үйрету. Біз ылғи да айтамыз, маған көп сұрақтар келеді. Қалай ханым, қалай мақсат қойсам болады? Қалай мақсатыма жетсем болады? Мен қалай арманымды орындауыма болады? Қалай? Мақсат қою дегенді түсінбеймін. Мақсат қояйын десем, қалай мақсат қоярымды білмеймін деген адамдардың да сондай нелерін естисің да, сондай хаттарын тыңдайсың. Сол кезде ойлана келе, мен сіздерге бүгін айтып үлгерсем үлгердім, үлгермесем келесі тікелей эфирде осыны ары қарай жалғастырамыз. Мақсат қоюдың 12 принципін сіздерге таныстырғым келеді. 12, білдей 12 принцип. Бүгін егер үлгеріп жатсақ, 5-еуін айтамын, үлгермесек 3-еуін айтамын, жарай ма? 3-3-тен бөліп айтатын болсақ, онда қанша күнге кетеді? 12-ке бөлсек 4 күнге кетеді. 5-тен айтатын болсақ, немесе 6-дан айтатын болсақ, онда 2 күнге кетеді екен. 12 принцип. 12 принципті білген адам, сол 12 принциптің әр қайсысын ай сайын өмірінде қолданса, онда 1 жылда өмір өзгереді. Ал енді сіздің жағдайыңызға байланысты ғой ол. Ал енді сол 12 принципті бірден барлығын өміріңізде қолданып, тура сол тұстардың бәрін бірден ретке келтіріп, тура сақадай сай болатын болсаңыз, азақ уақыттың ішінде өміріңізді өзгертуіңізге болады. Біз әсіресе қазақ халқы, иә, өмірден бір чуданы күткенді жақсы көреміз. Өзімде айтам ғой, ғажайыпқа сеніңдер, сонда Алла Тағалам одан кейін әлем сізге ғажайыптарды алдыңызға әкелетін болады деп. Ғажайыпқа сен десе, датауы әгі қиялы болып кетпеңіздер. Адам армандаған кезде сол арманды құры әрекетсіз, құры армандай берсе, арманның жаңағы қияли арманға айналады ол. Ол адам сол арманның ішіне кіріп кетеді, шынайы өмірді түсінбей қалады. Өздеріңіз білесіздер ғой, кейбір адамдар болады, ой, мен машина алам деп бәленбай жыл армандап жүреді, не ол арман орындалмайды, бірақ өзі довольный. Мен машина алам дейді, мен анандай үй салам дейді. Ей, неге жұмысқа кірмейсің десе, ой, мен кірем жұмысқа. Прям уверенный айтады, бірақ 10 жыл жұмыс істемей жүреді да. Машина алам дейді, бәленбай жыл айтып жүр, бірақ машина алмайды. Үй салам дейді, бәленбай жыл айтып жүр, үй салам, мен анандай үйім болады, мынандай үйім болады, коттеджде тұрамын, үйттен бүйтем, балам данды оқытам, ананы сөйтем дейді, бірақ оның ешқайсысы орындалмайды. Неге? Өйткені әрекет жоқ. Сол арманның ішіне кіріп алып, өзінің арманына, өзінің қиялына сеніп, просто пустой қиялдың ішінде жүреді.
қанда пустой бөшкенің ішінде өмір сүрген адам сияқты ғой. Сол үшін қыздар, арманымыздың ішіне кіріп кетіп, қиялиға айналмас үшін армандай білу керек. Арманды мақсатқа айналдыра білу керек. Ал сол мақсатқа нақты қадамдар басып, әрекет істеген адам ғана мақсат арқылы арманына жетеді. Просто қиялдағаннан толқы жоқ. Одан кейін на өмірде табысты болғысы келмейтін, бақытты болғысы келмейтін, дәулетті болғысы келмейтін адам жоқ, е? Мысалы, қалай айтсақ та, мысалы, ақша. Ақшаға деген біздің отношениеміз. Біз қазір кезде менде деген сен білмеген құпия марафоны армандарды орындауға арналған аяқталып жатыр. Вот соңғы сабағы болды. Енді Алла қаласа 20-шы маусым күні сен білмеген құпия армандардың орындауға арналған марафон басталады. Сол марафонға басталатын қыздардың, марафонға қатысқан қыздардың басынан бастап аяғына дейін ақшаға деген қарым-қатынасын, ақшаға деген пікірін, ақшаға деген көзқарасын өзгертеміз. Ең бірінші арман орындалу үшін, мақсатыңыз айқын болу үшін сіздің сол адам арманын орындау үшін қаражат керек қой, е? Табыс керек, байлық керек, бәрібір де керек. Сол үшін сол ақшаға деген убеждениені мына Дәулетті ханым марафонында да, сен білмеген құпия марафонында да, армандарға байланысты, ақшаға байланысты, байлыққа байланысты, миллиондарға байланысты убежденелермен жұмыс жасаймыз. Ол убеждение деген не? Я убеждение, енді былай қазақшаға аударатын болсаң, наным сенім деп аударуға болады, бірақ убеждение деп айтқан кішкене түсінікті да, вот енді тікелей түсінікті жүрегіңізге тарс ете қалады, санаңызға сақ ете қалады. Сол мына убеждениені мынандай нәрсемен түсіндіргім келеді. Осы тойларға барамыз ғой, тойға барған кезде. Бәріміз тойды сағындық, е, қыздар. Тойға барған кезде бүйтіп тыңдап отырсаң, тост айтқан адамдарды тыңдап отырсаң, бүйтіп қуанып айтады да, мына үйлену тойы болсын, басқа бір 60 жас, 80 жас деген мүмкін сау кесер, мүмкін сүндет той болады. Сол тойларға барған кезде бүйтіп қуанып тұрып тілек айтып жатады да. Ой, мен деген құттықтаймын, бәрі құтты болсын, құтты болсын, күшті тілектерін айтып-айтып келеді да. Ең соңында бүйтеді, әрине көп ақшаларым болған тілеймін дейді. Ақырын дауыстары ақырын шығады, сол кездеш ақырын шығады. Әрине байлық та керек. Вот бай бол деп айтқанда ұялады адамдар, білесіздер ма? Даже тілек айтуға ұялады, бай бол дегенді. Мен бай боламын деп айтуға ұялады өздері. Елдер қарап тұрған жоқ па? Мынау деген өлген бақшадан деп айтады деп, мына жерімізде қандай да бір үрей, қорқыныш болады, бір ұялу болады. Вот ақшаға деген отношениеңіз өзгермейінше, вот тос сөйлеген кезде ақшадан қорқады ғой. Ана ақшаны ақшаң көп болсын деп айтайын десе ұят болып қала ма, или болмаса мына ақшаны жасау үшін кішкене ми керек қой деп ойлай ма? Әйтеуір бір ақша туралы айтылған кезде, байлық туралы айтылған кезде адамның дауысы бүйтіп бәсеңіз деп қалады. Мен баймын, мен бақыттымын, мен ақшаның магнитімін дегенді қазір айтып үйреніп жатырмыз ғой, бірақ көп адамдар соны ішінен ғана айтады. Біреудің көзінше айта алмайды, ұят па, чокнулась что ли деп ойлайды, деп ойлайды. Ал енді мен ұялмаймын қыздар, менің мақсатым сіздерді Дәулетті ханымға айналдыру. Мен өзім Дәулетті ханыммын, миллиондарды қолыма ұстап жүрген адаммын. Тура мен сияқты миллиондарды сіздердің де қолдарыңызға ұстағандарыңызды қалаймын. Сондықтан қыздар, біздің өміріміз, иә, өмірде қыздар, ғажайыпқа сеніңіздер. Бірақ ұзақ уақыт сыйлық күтіп, бір ғажайыпты күтіп жүре бермей әрекет етіңіздер. Өміріңізді құрастыратын өзіңіз екенін ұмытпаңыз. Мына өмірден сыйлық күтуді тоқтат және өміріңді өзің құрастыр деген сөзді бізге Лев Толстой кезінде айтып кеткен. Осындай Лев Толстойдың осы сөзін оқыған кезімде мен сонда менің өмірімді ешкім жасап бермейді. Күйеуім де, балам да, менің ана жұмыс істеп жүрген мектебімдегі бастығым да, директорым да жасамайтынына көзім жетті. Осы Лев Толстойдың осы сөзі маған қатты әсер етті. Бұндай сөздерден де Абай Құнанбаев та бәрі айтып жүр ғой, иә? Абай Құнанбаев бүйтіп айтып кеткен. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді бойында қулық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, ақылың мен, еңбегің екі жақтап дейді.
бұл сөздердің бәрін естіп жүрміз, бірақ именно болады ғой, бір 90 ауыз сөздің бір толықтай бір нәрсесі бүйтіп санаңа барып сақ ете қалатын кез болады ғой. Мен сол мұғалім кезімде осы Лев Толстойдың бір мектептің оқулығынан оқыдым мен осы сөзді, орысша сөз ғой енді. Өмірден сый күтуді тоқтату керек және өміріңді өзің құрастыруың керексің деген сөзді сол кезден бастап мен өз өмірімді құрастырдым. Ал сіздер дәл бүгіннен бастап өз өмірлеріңізді құрастыра бастайсыздар. Вот бүгіннен бастап өз өмірлеріңізді құрастырыңыздаршы. На ақша туралы, бай болу туралы, миллионер болу туралы тіпті ойлаудан қорқасыздар. Соны дауыстап айтудан қорқасыздар. Соны айтайын десеңіздер, ұяласыздар. Балаларыңыздан ұяласыздар, байыңыздан ұяласыз, жан-жағыңыздағы адамнан ұяласыз. Сіз осы ақшаға деген сондай қорқыныш, үрей, ұялу, сенбеуден құтылмайынша сіздің өміріңізде, сіздің алақаныңызда, сіздің сумочкаңызда, кошелегіңізде ақша көбеймейді. На бай болудың, табысты болудың, бақытты болудың бір керемет бір секреті жоқ. Просто оның секретінің бәрі қарапайым. Просто біз оны жасамаймыз, қыздар. Жасамаймыз. Мынандай бір глобальный, ойбай, мен бір магический секрет айтам дегендерге сенбеңіздер. Ол секреттер, мынау кез келген ғажайып дүние өте қарапайым болады, қыздар. Ол секреттер өте оңай және қарапайым. Просто біз оны жасамаймыз. Адамның өмірі ойлауы мен әрекетіне байланысты. Мен бүгін осы жерде отырмын ғой, иә, осы жерде отырмын. Миллиондарды қолыма ұстап, вот Құралай ханым болып, Дәулет ханым болып осында отырмын. Бұл ненің арқасы? Менің алдыңғы күнгі ойымның арқасы. Алдыңғы күні не ойладым, кеше мен соны жасадым, бүгін сол жерде отырмын. Сіз бүгін не ойлайсыз, ертең соны жасайсыз, оның арғы күні бүгінгі ойлаған жеріңізде отырасыз, түсіндіңіз бе? Просто әрекет керек. Ниет, ой, әрекет, арман, алдыға мақсат қою, осының барлығы сізді алдыға қарай сүйрейтін дүние. Біз кім екендеріңізді қазір білесіздер. Сізге кімсің, сен кімсің деп сұраса жауап бересіздер. Біреуіңіз анамын дейсіз, біреуіңіз ойбай бизнесменмін дейсіздер, біреуіңіз анаумын дейсіздер, біреуіңіз мынаумын дейсіздер. Дәл қазір менің алдымдағы отырғанына 300 адам өзінің кім екенін біледі. Бірақ кім екенін біле тұра, кім бола алатынымызды ойланбаймыз. Білмейміз. Біз қазір кім екенімізді білеміз де өмір сүріп жүре береміз. Мен анамын, мен мұғалімін, мен немін массажистпін, мен банк қызметкерімін, мен анаумын, мен мынаумын дейміз де, соны білеміз де солай өмір сүре береміз. Кім бола алатындарыңызды ойланып көрдіңіздер ма? Кім бола алатыныңызды? Кезінде, я, мен де ана болдым. Я, өмірге екі ұрпағымды әкелдім. Мұғалім болдым. Сол, я, мен мұғаліммін деп жүре берсем, қазіргі басқа Құралай алдарымызда отырмас еді. Сол мұғалім болып сол жерде қалатын едім. Я, мен жұмыссызбын деп жүре береді кейбіреулер. Я, жұмысым жоқ, не істеймін енді деп. Үйдемін болып жұмысым жоқ деп. Вот қазір сен кім екенің маңызды емес, сен кім бола алатыныңды біле білуің маңызды. Сонда ғана сіздің болашағыңыз басқаша болады. На, айтады ғой өмірде, мотиваторлар айтады. Өмірің өзгергенін қаласаң, сен жаңа өмірге қадам басқың келсе, жаңа бір деңгейге көтерілгің келсе, онда осы уақытқа дейін істеген дүниеңнен басқа бір нәрсе істе дейді. Осы уақытқа дейін жасап жүргеніңді жасай берсең, кеше жасағаныңды бүгін жасасаң, ертең сол кеше қайда болдың, сөйірді отырасың. Алдың күнгі жасағаныңды кеше, бүгін жасадың, ауының алдында ертең жасай берсең, бұл сол жерде отырасың. Вот өміріңіз өзгерген қалайсыз ба? Қандай да бір жаңалық, қандай да бір армандарыңыздың орындалып, бір жаңа деңгейге, бір кішкене болса да өміріңізге жаңа леп қосқыңыз келсе, онда өмірі жасамаған. Жаңаша бір деңген ойлап табыңызды, соны істеңіз. Жалпы, мақсатқа жетудің негізгі алғашқы принципі ол сіз. Я, орысша айтатын болсақ, я. Это вы. Сізсіз. Ең бірінші принципі. Табыс тапқысы келген адамдар, ол қалай табысқа жетеді? Мақсат қою керек та соған әрекет ету керек. Бақытты болғысы келген адам қалай бақытқа жетеді?
мақсат қою керек бақытты болам деп. Бұл да әрекет ету керек тупо. Просто бақытты болам деп, бақытты болғым келет дегеннен бақытты болмайды. Алдымен мақсат қою керек. Табысты болғым келет дегеннен табысты болмайды адам. Мақсат қою керек та, сол мақсатқа қарай әрекет ету керек. Табыс деген не? Негізінде табыс, успех дейміз ғой. Табыс деген не? Адамның өмірін өзгертетін, бүкіл жағдайын жасайтын табыс ол мына үлкен, кіші мақсаттар арқылы жететін жетістік. Табысты болғым келеді дейді. Қайтып табысты боласыз? Үлкен немесе кіші мақсаттарыңызды жүзеге асыру арқылы табысты боласыз. Просто табысты болғым келеді деп қиялдап отырғаннан, көзіңді чарта жұмып алып, армандап жатқаннан адам табысты болмайды. Алдымен ғажайыпқа сеніңіз, конечно, армандау үшін ғажайыпқа сену өте маңызды. Ғажайыпқа сенбеген адамдар армандайды алмайды. Оның бәрі арман ғой, аспаннан жерге түсші дейді де, итшілеп жұмыс істеп жүре береді. Бұл армандайды, адам армандағаннан кейін ұсақты, ірілі мақсаттар қояды алдына. Содан кейін барып табысқа жетеді. Табысты адамда адамдарды көрген кезде, мысалы, айналаңызда есіңізге түсіріңізші, қандай табысты адамдар бар. Сіздің жаныңызда мүмкін подружкаңыз, мүмкін директорыңыз, мүмкін қандай да бір туысыңыз табысқа жеткен, миллионер болған, дәулетті адамға айналған адамдарды көрген кезде сіз қандай күйде боласыз? Ойланыңызшы. Қандай күйде боласыз? Сол адамның табысқа жету жолын адам зерттей бастайды. Көбінесе адамдардан естейін мен. Ой, ұрлық арқылы ананы ұрлап жүріп, дәулетті болып кетті ғой ол деп айтасыздар, иә? Ұрлық, иә? Ой, анау біреуге жағымпазданып жүріп ол деген бай болып кетті ғой дейсіздер. Біреудің жанында амалдап дос болып жүріп, үйтіп кетті ғой, бүйтіп кетті ғой дейсіздер, иә? Тіпті ана кешіріңіздер осы эфирде сондай сөз айтқаныма. Бір ақшасы көп адамның жаңағы ашынасы болып қалды, көңілдесі болып алды. Содан кейін жақсы жаңағы көтеріліп кетті ғой деп айтасыздар. Міне осы ой кімде кімнің басына келеді, сол адам ешқашан байымайды. Неге? Өйткені байлыққа деген, табысқа деген, жаңа миллиондарға деген сізде негатив бар. Оны адал еңбекпен жаңағы әрекет арқылы табуға болатынына сізде сомнение бар, убеждение бар. Сізде қандай да бір не бар, блок бар соған. Кім бай болса, ананы үйтіп жеді, мынаны бүйтіп жеді, ана жерде көкесі отыр, мына жерде әкесі отыр, содан кейін сондай деген бірден бай адамдарға байланысты осындай пікір сізде болатын болса, онда сіз қазір жоқ маңда байымайсыз. Ондай адамдарды көрген кезде молодец, өзінің ақ адал еңбегімен, маңдай терімен көтерілді бұл деп айтатын адам тез байиды. Мен өткенде YouTube каналымда, айтпақшы YouTube каналыма жазылып қойыңдар қыздар, Калиева Құралай десеңіздер шығады. YouTube каналымда мынандай комментарий оқыдым да. Не айтайын деп едім? Иә. Байлық туралы бір, ақша туралы бір видеомның астына салып қойыпты. Ой, танысың болмаса байымайсың. Ой, ұрлықпен ғана байиды адамдар. Конечно, әкесінің тастап кеткен ақшасы болса, әке шешесі жағдайын жасаса байымағанда қайтеді деген. Көрдіңіздер ма? Осындай убеждениемен жүрген адам әрекет етпейді. Айналасындағы әкесін, шешесін, президентті, жұмысындағы бастығын, әріптестерін кінәлап өмір сүріп жүре береді. Ал байитын адам байлыққа деген, байыған адамға деген вообще негативі болмайды. Сіздер өздеріңізде білесіздер ғой, естіп жүрсіздер психологтардың айтқанын, байып бара жатқан адамға байығанына қуанып, байығанның үстіне байи берсе екен, байи берсе екен деп айтсаң, бай боласың дейді, сөйтіп айтып жүр сіздерге. Вот қыздар, бұл деген не? Бұның түпкі төркінінде бұл сөздің сіздің байлыққа деген көз қарасыңызды өзгерту. Бай адамдар жаман адам емес, олар еңбекқор. Бай адамдар жаңағы өзінің білімі арқылы соған жетеді. Бай адамдар өзінің уақытын үнемдей алады. Бай адамдар жаңағы алдына мақсат қоя алады деген мына жерге убеждение қалыптастыру. Тағы да бірде осы YouTube каналымда мынандай комментарий оқыдым. Мені айтып жатыр да, Құралайдың жеткен жетістігі ол өзінің маңдай тері,
еңбегінің арқасында. Мына жинаған 200 мың подписчигі өзінің еңбегі. Ешқандай жұлдыздың жанында жүрмейді. Өзінің еңбегі мен білімінің арқасында жетістікке жетті деп. Қыздар көріп тұрсыздар ма? Ойбай, мен мына подписчикті шынымен де маған ешкім көмектескен жоқ. Сіздер өздеріңіз маған жазылдыңыздар. Сіздер өздеріңіз мені тыңдайсыздар. Мен ешқандай, еше бит жазып қойған. Әдемі көйлек киіп өзін жарнамаламайды деп жазып қойған. Дұрыс айтады. Егер сізде білім бар болса, алдыңызға қойған мақсатыңыз болса, бәрібір де сіз табысқа жетесіз. Табысқа жетіп, осы жерге көтерілгенім менің өзіме деген сенімділігім, білімім және алдыма қойған мақсатым қазіргі менің осы тауып жатқан табысыма жетелеп алып келді. Мені ешқандай досым, ешқандай жұлдыз, ешқандай әкем, ешқандай бір әлгі туысым, тіпті байым маған осы Инстаграмда отырып ақша табуды үйреткен жоқ. Оның бәрі менің алдыма қойған мақсатым. Ол мақсат үлкенді кішілі болады. Жаның қиналып кетпес үшін кішісінен бастап істейсің, одан кейін ақырындап кіші-кіші мақсаттарға жеткеннен кейін үлкен мақсатыңа жетесің, сөйтіп табысқа кенелесің. Бұл бірінші принцип, қыздар. Ол ең бірінші принцип табысқа жетудің, мақсатқа жетудің бірінші принципі ол сіз өзіңізсіз. Мен қандай мақсат қоямын, мен қалай мақсатқа жетем деген сұрақ келген кезде жүгіріп барыңыз да айнаның алдына қарап тұра қалыңыз. Айнаның ар жағында сізге қарап тұрған адам, яғни өзіңіз, сол мақсатқа сізді жеткізетін сол өзіңізсіз. Ешқашан ұмытпаңыздар. Бірінші принцип өзіңіз. Сіз жаныңыз қиналған кезде қараңыз. Сіз туралы бүге шегесіне дейін түгел жемшкедей шағып, іш құрылысын ақтарып қараймыз, қыздар. Сіз мысалы жаныңыз қиналған кезде өзіңізді қалай ұстайсыз? Стреске түскен кезде қалай ұстайсыз? Ойланыңызшы, адам қиналған кезде екі әрекет етеді. Біреу қиналған кезде істеп жатқан жұмысынан бас тартады. Екіншісі қиналғанына қарамай, ұйқыдан күлкіден қалып, сол қиналып тұрған дүниені до конца істейді. Оп-оңай түсіндірейін. Мысалы, қонақ шақырдыңыз. Үйде көп ыдыс болғанды, иә? Ылас болды, иә? Ыдыс болғанды, кухняңыз шашылып жатыр, қонақ бөлме асан топыр. Енді қонақтар кеткеннен кейінгі картина ғой. Сол кезде бұл қиналыс, иә? Сонда сіз соның бәрін тастап, ұйқыға жататын болсаңыз, сіз мақсатыңызға тез жететін адам емессіз. Өйткен адам қиналған кезде мақсатына қалай жететінін тест бұл, қыздар. Жаңа шашылып жатқан кухняны жинап, бүге шегесіне дейін ыдысты жуып, төңкеріп, құрғатып, қонақ бөлмедегі орындықтарды орнына қойып, дастарханын жинап, бәрін реттеп жататын адам бұл қиналған кезде қиындыққа берілмей, алдыға қарай ұмтылатын адамның качествосы. Түсіндіңіздер ма? Бұл сіз мақсатқа жетуіңіз үшін ешқандай қандай қиыншылық кездесіп, мен просто жеңіл мысалмен келтіріп тұрмын ғой. Өмірде неше түрлі қиыншылық кездескен кезде жабылып, кірпі бүйтіп кірпі ішіне кіріп кетеді ғой, бүйтіп басын түгел бүркеп алады ғой. Дәл сондай бүркеніп ішке кіріп кететін адамдар мақсаттарына жету қиын болады. Қиындыққа қарсы жүру керек. Қарсы жүру керек. Ол проблема. Проблеманы шешудің жолын іздестіру керек. Дәл сондай стресс. Стрессовое состояние. Стресс болады. Бәрінде болады, депрессияда болады, стрессте болады. Сондай состояниеге келген кезде сіз өзіңізді ойлаңызшы, қалай ұстайсыз? Депрессия болды, стресс болды мысалы. Қандай да бір қиыншылыққа кездестіңіз, ол қиыншылық өте тереңдеп кетті, сізді сатып кетті, күйеуіңіз сатты, әйеліңіз сатты, мүмкін партнеріңіз сатты, мүмкін сіздің бастығыңыз сізді көтерем деп жанында заместитель қылып алып жүрді да, бір күні көтерілуі керек бір жақсы орын босаған кезде ол жерге басқа біреуді әкеліп отырғыза салды. Сіз стрестесіз. Осы кезде қандай әрекет етесіз? Өзіңізді қалай ұстайсыз? Стреске беріліп кетесіз бе? Жоқ, әлде сол кездескен қиыншылықтан сабақ ала отырып ары қарай ұмтыласыз ба? Ничего страшного. Ол күйеуім мені көңілімнен шығатындай әрекет етпесе, ол енді өзінің шамасының келгенінше солай істеген шығар. Немесе әйелім менің қалауымдағыдай әрекет етпесе, енді оның қолынан келгені сол шығар деген сияқты, осылай
алдыға қаратай, еш нәрсеге қарамастан, ол сізсіз ғой. Жаңа айтқан бірінші принцип ол сізсіз деп. Ештеңеге қарамастан жаңағы танк сияқты кетіп бара жатқан мақсатыңызға адал болып, әлгі арманыңмен ауырып, мақсатыңа адал бол деп айтамын мен ылғи да. Арманыңызбен ауырып, мақсатыңызға адал болып, алға қаратай жүретін болсаңыз, онда сіз мақсатыңызға жететін, табысқа жететін адамсыз. Енді арманмен ауыру деген сіздерге түсіндіріп кетейін. Қайтып арманмен ауыруға болады. Мысалы, тісіңіз ауырды, е? Ойбай, тінімен тісің ауырды, ауырды, ауырды. Таңның атқанын күтесің ғой. Құдай-ай, тез-тез ме? Не, стоматологтар келсекен өзің кабинетіне мен тез барайын деп, тіпті кейбіреулер деген звондайды стоматологқа, түн ішінде келіп тісімді қарап берші, жуып берші, ана емдеп берші, ауырып бады, жанымды қоярға жер таппай бара жатырмын деп. Ауырады, е? Содан кейін андай аппендицит. Аппендицит болып қалсаң, ішің қатты ауырған соншалық ана врай хирургтың қандай хирург екеніне де қарамай, әйтеуір мына болым басылса болды, бәріне сағыласына, мына жай уақытта пышақтың астына жатпайсың ғой. Ал аппендицит болған кезде, ауру жаныңа батқан кезде бәріне сағыласынасың. Әншейінде стоматологтың есігін қақпайсыңдар. Ана жаныңа батып, нервіңнің бәрі ауырып, құлағыңның бәрі деген шыңылдап, көзің қарауытып көрмей, жаныңа батып ауырған кезде стоматологтың қандай стоматолог екеніне қарамай жүгіріп барып креслосына отыра қалып жата қаласың, тісіңді емдеші деп аузыңды аша қаласың. Дәл сол сияқты арманмен ауыру керек. Арманмен прямо жаңағы осы арманыма жетпесем болмайды деп жаңағы стоматологқа қаратай жүгірген сияқты, аппендицит болған кезде хирургқа қарай жүгірген сияқты арманмен ауырып сол жаққа қаратай жүгіру керек. Ештеңеге қарамау керек. Ей, оны не қыласың деп, мысалы аппендицит болып қалсаң, ей, жасатпай ақ жүре бер, ауырып жүре бер, оны жасатқаннан гөрі десең, жоқ деп тыңдамайсыздар ғой, прямо кетесіздер ғой. Тісің ауырса, ей, бармай ақ қой, тісіңді не қыласың, әйтеуір қойып кететін шығар, екі үш күннен кейін қоятын шығар, шыда десе, жоқ, мен шыдай алмаймын деп жүгіресіздер ғой. Дәл сол сияқты арманға қарай дәл солай жүгірген адамдар арманына тез жетеді. Бұл тез жылдам жетесіздер. Ә, бопты, асықпаған арбамен қоянды қуып жетуге болады десеңіздер, бір 70-80-ге келгенде мүмкін жетіп қалатын шығарсыздар. Ол да результат қыздар. Бүгін жетсеңізде результат, бірсі күні жетсеңізде, 80-ге келгеніңізде, 90-ға келгеніңізде жетсеңізде ол да результат. Тіпті ештеңеге жетпесеңізде результат. Просто ол, оның барлығы сіздің өзіңізге байланысты екенін түсіндіргім келеді. Сіз арманға, мақсатқа, табысқа, бақытқа, дәулетке жетудің ең алғашқы принципі сіз өзіңіз екенін түсіндіргім келеді. Біз бір нәрсені білеміз, бірақ соған мән бермейміз. Сіздің алдағы күнгі өміріңіз, ертеңгі өміріңіз, бүгінгі күнгі әрекетіңізге байланысты. Ал бүгінгі күнгі әрекетіңіз кешегі ойыңызға байланысты. Осы схеманы жаттап алыңыздаршы. Сіз бірсі күні не ойладыңыз? Кеше соған әрекет жасадыңыз. Бүгін осы жерде отырсыз. Дәл қазір, қазір сіз қай жерде отырсыз, елестетіңіз. Үйіңіз бар ма? Зарплатаңыз көңіліңізге көңіліңіз тола ма? Жұмысыңыз қандай? Қандай жетістікке жеттіңіз? Оның бәріне сіз дәл қазір кімді кінәлап отырсыз? Біреуді ма? Жоқ, өзіңізді ма? Түсіндіргім келгені, сіздің дәл қазір қай жерде отырғаныңыз өзіңізге байланысты. Сіз алдын күні ойладыңыз, кеше әрекет еттіңіз, бүгін сол жерде отырсыз. Үйіңіз бар болса да, жоқ болса да, ол сіздің өзіңіздің қолыңыздан жасаған өз өміріңіз. Әркім өз өмірінің сценарийін өзі құрады деген сөз қыздар осыдан шыққан. Түсініп отырсыздар ма? Адамның ойы, әрекеті және нәтижесі. Түсіндірістер ғой, жаңағы менің алдын күні ойладың, кеше әрекет еттің, бүгін сол жерде отырсың дегенім, ой, әрекет, нәтиже. Стрелкамен жазып қойыңыздаршы өздеріңізге. Ойлаймыз, әрекет етеміз, нәтижеге жетеміз. Адамдарда мынандай екі психология болады. Адамдардың өмір сүру стилі екі психологияға байланысты. Бірінші психология. Кедейлік психологиясы, яғни нищета дейміз ғой, жетіспеушілік психологиясы. Жетіспейді. Ой, жетпейді, өмірі жетпейді, өйтпейді, бүйтпейді, маған өкімет ақша бермейді, маған әкем жағдайымды жасамаған, маған келін жағдайымды жасамаған, маған ата-енем жағдайымды жасамаған, маған балам жағдайымды жасамайды,
деген сөздердің барлығы, маған бастығым жағдайымды жасамайды деген сөздердің барлығы қыздар кедейлік психологиясынан жетіспеушілік, мына қайыршылық психология дейінші, прям жандарыңызға тиісінші. Ана неге мен жандарыңызға тигізіп сөйлеймін білесіздер ма? Жандарыңызға тигізіп сөйлейтінім менің білетінім, мен қазақпын қыздар. Қазақпын, менің тамырымда қазақтың қаны ағып жатыр. Менің білетінім қазақтың қызының да ұлының да ең слабый жері оның намысы. Сен оның қандай да бір әрекет еткізгіңіз келсе, намысына теңізші, бірден әрекет етіп кетеді ғой. Бірден. Вот сен кедей психологиясымен жүрсің, қайыршының психологиясымен жүрсің десе, аха, тебе, мен ба кедей психология? Жоқ, мен саған көрсетейін кедей психологияны деп действовать етіп кетеді ғой. Вот действовать ету үшін адам қазақтың қызына да ұлына да бүйтіп намысына тиіп жіберсең, прям тез действовать етеді. Сол үшін кей кезде мен намысқа тиетін сөздер айтып жіберемін. Әдейі айтамын қыздар, әдейі айтамын. Сіздердің өмірлеріңіздің өзгергенін қалаймын. Ол үшін мен жек көрмеңіздерші. Енді жек көрем десеңіздер, жек көре беріңіздер. Сол намыстанып ана жаққа барып өміріңізді өзгертіп, одан кейін сол кезде сол құралайдың айтқан сөзі маған бір намысыма тиіп кетіп еді деп ойлап жүресіз. Білесіз ба, мына бір кісі болғанда әкесі, бір баланың әкесі айтқан ғой, баласын айтқан ғой, ей, сен адам болмайсың, сен адам болмайсың деп. Енді просто анекдот қыздар, енді бірақ деген сіздерге түсінікті болсын, енді қызық болсын деп айтайын деп отырмын. Сен адам болмайсың, адам болмайсың деген ғой. Сөйтсе ана баласы прямой түсініп алған ғой, прямой. Адам болу деген ақша табу, енді адамгершілігің жоқ сенің деген мағынада айтқан ғой әкесі. Ол прямой түсінген. Мен адам болғанды көрсетейін деп өзінше болып әкімдік дәрежеге жетеді де, әкесін алдыртады ғой. Әкесінде өзінің орынбасарлары сүйрелеп әкімнің алдын алып келеді. Әкімнің кеңсесіне алып келіп кіргізіп жіберсе, креслода шалқайып баласы отыр дейді. Әке көрдің ба? Отыр дейді ғой. Әке көрдің ба? Сен мені адам болмайсың деп едің. Міне мен адам болдым, міне мен әкім болдым. Қара әке. Қара балаңа қара деген ғой. Сөйсе әкесі бүйтіп қарап тұрыпты да. Ей, атаңа нәлет, мен саған әкім болмайсың деген жоқпын. Мен саған адам болмайсың дедім деп шығып кетіпті дейді. Сол сияқты вот намысқа тиген кезде адам обязательно нәтижеге жетеді. Болады ғой, мынандай маған консультацияға келеді де келіншектер. Келіндер келеді, мені енем қуып жіберді, мені атам қуып жіберді, бала шағам мен далада қалдым, андай болмайсың деді, күндеріңді сендер көре алмайсыңдар, біз сіз күн көре алмайсың деді. Сонда да біз кеттік, тірнектеп жұмыс істедік, жер алдық, үй салдық, міне осындай қалаға жеттік деп отырады. Сонда қараңыздар, сол үй алады, жұмысқа тұрады, ата енесінің жанында тұрған кезде ондай әгер рахаттанып жұмыс істегісі келмейді, түске дейін ұйықтағысы келетін адамдар қуып жібергеннен кейін үйін алады, жерін алады, оны салады, сөйтіп жетістікке жетіп алғаннан кейін бүйтіп айтып отырады да, кезінде мені қуып жіберген деп ренжіп. Ренжімеу керек, наоборот, сол адамға рахмет айту керек қой. Рахмет айту керек. Ол оның намысына тиді, мүмкін әдейі тимеген шығар, мүмкін неосознанно істеген шығар, бірақ адамның намысына бір нәрсе тиген кезде содан нәтиже шығарады ғой. Сол үшін кейде мен сіздерге, кейде енді постоянно емес, енді кейде бір намыстарыңызға тиетін әңгіме айтып кетсем, маған ренжімей ойланыңыздар. Вот намыстаныңыздар, бірақ маған ренжімеңіздер. Намыстаныңыздар да әрекет етіңіздер, бірақ маған ренжімеңіздер. Ал екінші психология бұл байлық пен молшылық психологиясы. Екі ақ психологиямен өмір сүреді адамдар. Байлық пен молшылық психологиясында өмір сүретін адамдар менің YouTube каналымда богатый мышление, бедный мышлениеге байланысты не бар, видеоларым бар. Сол жерден богатый мышление мен бедный мышлениенің айырмашылығын түсініп алуларыңызға болады. Примерно өздеріңіз де түсініп отырсыздар, ә? Тіпті менің видеоларым аздық етіп жатса, Киосакиді оқыңыздар. Бедный папа мен богатый папа да сол жерде күш тығып келістіріп берген. Мысалы, кішкене бір мысал келтіріп кетейін, богатый мышление мен бедный мышлениеге байланысты. Сіз қымбат дүкендердің жанынан өткен кезде өзіңізді қалай сезінесіз? Тағы да тест. Елестетіңіз. Өту жүрістер ғой енді, қымбат бутиктардың, мысалы АДМ-ге барғанда, Мегаға барған кезде, Барахолкаға барғанда, конце концов, қымбат бутиктардың жанынан өткен кезде қалтаңыз көтермейтін, ондай ақша жоқ бутиктардың жанынан өткен кезде, мысалы Мегада, мына Достық Плазада Аида Қауменованың бутигі бар, ә? Ақтауда Нұршақтың
нелер бар, көйлектері бар, кейбір көйлектері 200 мың, 300 мың тұрады. Сол кезде сіз өзіңіз қалай сезінесіз өзіңізді? Айда Қауменованың да мысалы көйлектері 100 мың, 180 мың тұрады. Сол кезде өзіңізді қалай сезінесіз? Сіздің қандай мышлениедегі адам екеніңізді осыдан қарап білуге болады. Немесе мынандай мысалы, мынандай қымбат сағаттарды көрген кезде алғыңыз келеді, бірақ қандай сезінесіз? И оған қайда, бізге ондай ақша қайда? Мұнда 200 мыңға сағат алу деген, 400 мыңға, 500 мыңға сағат алу деген, немесе 12 миллионға в масле машина алу деген, қайда бізге деген, сондай ой мына жеріңізде тұрса, значит, сіз бедный мышлениедегі кедейлік, қарабайыр ойлау, қайыршының ойлауымен жүрген адамсыз. Жарайды, бүгін қалтаңызда көп тиын болмасын, адамның қалтасындағы ақшасы емес жетістікке жеткізетін қыздар. Оның алдыға қараған, алдыға қарай ұмтылған ұмтылысында, әрекетінде мәселе. Қалтаңызда көп тиын жоқ болса да, сіздің әрекетіңіз, алға қойған мақсатыңыз, сіздің ойыңыз, кешегі ойыңыз, бүгінгі әрекетіңіз ертеңгі нәтиже береді, ертеңгі күні нәтиже береді. Қалтамда ақша жоқ, қайдан, анда қарызбын, мында қарызбын, қайдан деп отырсаңыз, онда сіз бедный мышлениедегі адамсыз. Қыздар, мен өстіп аспаннан түсе қалған жоқпын. Мен жас кезімде Алматыға келген кезде, мына бұрын цум болушы еді ғой, ең керемет мықты дүкен цум болатын, шетелден келген адамдар бәрі сол жерге келетін. Сол кезде мен сол цумның жанынан өтіп бара жатып, ана витринада тұрған қымбат-қымбат сөмкелерге қарайтынмын. Сол қымбат сөмкелер сол кездегі ақшамен бір 25-30 мың болатын да, соған бүйтіп қарап, әдемі ғой енді, қызыған бүйтіп қарап тұратынмын да, и бұл 25-30 мыңға бір сөмке алғанша, одан да кеттім барахолкаға, скидкамен бәленбай сөмке алып кетпейін ба дейді, баратынмын да 500 теңгеден, қыздар, 500 теңгеден, 5000 теңге бола ма, 10 сөмке, 500 теңгеден распродажадан 10 сөмке көтеріп кететін ма, әр көйлегіме сәйкестендіріп 10 сөмке көтеріп кететінмін, сөйтетін да мәз боп соны деген ұстап жүретінмін. Ауылда мен крутаямын, ана әртүрлі сөмке көтеріп барсам бәрі деген не қылады, ойбай құрласативна, сіздің әр көйлегіңізге әртүрлі сөмкеңіз бар деп өзімде красавица болып крутая болып жүремін. Ал қазіргі кезде қыздар, қалай менің өмірге деген көзқарасым өзгерді, өмірге басқаша көзқараспен қарай бастаған кезде мен 10 сөмкенің орнына бір сөмке алатын дағдыға айналдырдым. Ал қазіргі кезде мен ондай қымбат сөмкелердің онын алуға шамам бар. Неге байланысты? Мен ойымды өзгерткеніме байланысты. Мен ойладым ғой, сол бір сөмкенің орнына ана барахолкадан деген распродажадан деген ана китайский жаман сөмкенің онын алып кетпейін ба, оны кім біледі деп сөйтіп істеп жүрдім. Одан кейін менің ойым өзгергеннен кейін менің өмірім өзгерді. Мен барахолкадан распродажадан іздемеймін, керісінше қымбат бутиктардан бір тал болса да бір сөмке, ана қаптаған қырғыздың көйлегінен гөрі бір тал болса да, бір футболка болса да достойныйды. Сонда біздің мына богатый мышление бізде әрбір әрекетіміз арқылы бізде қалыптасады. Богатый мышление қалыптастыру, қыздар, өздеріңіздің қолдарыңызда. Не үшін жаңа сөздің басында айттым, мына ручка ұстасаңыз да, бір тал кофта кесеңіз де қымбат дүниені. Қыздар, мен сол сенің айтқаныңды істеп, қымбат нәрсені алып, балашаға не жейді деп мен жақтырмай отырғандарыңыз, менен отписаться етіп, мына эфирді көрмей қойғыларыңызға да болады. Бірақ хотя көріңіздер. Көріңіздер, жының ұстап, мына жағыңа қандай да бір программа қойылады. Ақырында бір күні сөнген ана менің айтқан сөздерімнің, богатый мышлениенің дәні санаңызға егілгеннен кейін бір күні, осы құралайдың айтқанын істеп көрейінші, бір қымбат ручка алып көрейінші деп, сол қымбат ручка сізге сондай бір бақыт сыйлаған кезде қуанып, сонымен жазған әрбір сөзіңіз бір сиқырлы сияқты, осы қымбат ручкамен жазған армандарыңыз орындалатын сияқты, осы қымбат ручкамен қойған росписіңіз, келісім шарттарыңыз көп ақша келетін сияқты болып көрініп бастаған кезде уже түсінесіз. Вот элементарный ручкадан бастаңызшы, қымбат ручкадан бастаңыз. Енді қараңыздар, сіздің богатый мышлениеде немесе бедный мышлениедегі адамның айырмашылығы қандай екен, сіздер өздеріңізге тест жасадыңыздар. Богатый мышлениеде болсаңыз, молодец, респект сізге, ары қаратай дамытыңыз өзіңізді. Ал бедный мышлениеде болсаңыз, сол бедный мышлениені бүйтіп санамыздан бүйтіп сыдырып алып тастап, ақырындап кішкентей қадамдармен богатый мышлениеге санамызды өзгертуге тырысайық. Мына нәрсені ұмытпаңыз.
Ешқашанда өзіңізді жақсы дүниеге лайық емеспін деп ойламаңыз. Күйеуімнің вниманиесіне лайық емеспін. Баламның махаббатына лайық емеспін. Енемнің махаббатына лайық емеспін. Туыстардың құрметіне лайық емеспін. Дәулетті өмір сүруге лайық емеспін. Коттедж үйде тұруға лайық емеспін. Керемет жұмыс істеуге лайық емеспін деген ойларыңыз болса, оны бірден алып тастаңыз. Миыңыздан алып тастаңыз. Трансформация жасаңыз. Бұл лайық емеспін деген сөзді қыздар, мен ең жақсы нәрсеге лайықпын. Мен ең жақсы бай жаңағы күйеуге лайықпын, байға лайықпын. Миллионер менің байым миллионер болады. Менің балам ақылды болады. Мен сондай балаға лайықпын. Менің жұмысым жаңағы миллиондарды әкелетін сондай істеген кәсібім маған нәсіп әкелетін кәсіп. Мен соған лайықпын. Мен в масле сондай керемет автомобиль мініп жүруге лайықпын. Мен мынадай коттедж үйде тұруға лайықпын деген мына жеріңізде убеждениені қалыптастырған кезде сізде бәрі ақырындап-ақырындап болады. Қайдағы бізге үй, квартирада жүргенімізге 10 жыл болды десеңіз, осылай 10 жыл, тағы да 10 жыл ары қарай жүре бересіз. Мен лайықпын, мен соған жетемін. Оған жеткізетін менің бүгінгі ойым, ертеңгі әрекетім, бір сүгінгі нәтижем деген ойда жүрген адам обязательно жетістікке жетпей қоймайды, жандарым сол. Түсініп тұрсыз ба, сіз барлығына лайықсыз. Көзің бір көзіңіз деген көрмей қалса да, аяғыңыз ақсақ болса да, құлағыңыз естімесе де, ең бастысы Алланың сыйы сіздің өміріңіз бар. Сіздің жаныңыз бар, мына кеудеңізде жаныңыз бар. Сіз жатып қалған жоқсыз. Даже жатып қалған адамның өзі ойын түзесе, ақырында әрекет етсе орнынан тұрып кетеді қыздар. Оған қарағанда аяқ қолың сау, екі қолың бүтін, тілің сайрап тұр, құлағың естиді, көзің бәрін көреді, жалмаңдап тұрсың, саудың тамағын ішесің, аурудың қылығын істеп үйде жатпай тірлігіңді істе. Ойыңды түзе, әрекет ет, нәтижеге жет қыздар. Түсініп тұрсыздар ма? Бұл біздің принцип. Біздің алғашқы принципіміз ол сізсіз. Менің қолымнан келмейді деп айтпаңыз. Вот менің қолымнан келмейді деп айтпаңыз. Мен осы мына неде мұғалім болып істеп жүрген кезімде Алматыға келіп жұмыс істейтім. Жаз мезгілінде 3 ай каникулға кетеміз ғой. Енді ол 3 айдың 1 айы отчет, матчет бірдеңкемен әйтеуір кетеді. 2 ай бойы бос боламыз ғой. Сол кезде мен Алматыға келіп жұмыс істейтім. Сол кезде Алматыға келіп бір ішінде миллиондардың товары тұрған бір дүкенде жұмыс істедім бір ретінде. Келдім, кірдім. Өмірі дүкенде сатушы болып істеп көрмеген адам мен кірдім да, мұғаліммін десем мені алмайды ғой қыздар. Істей аласыз ба деді, істей аламын. Нені білесіз ба, жаңа дүкенде істеуді білесіз ба, үйтесіз ба, бүйтесіз ба, отчет жасауды білесіз ба, білем дедім, бірақ сан беріштеңке білмеймін. Қолыңыздан келе ма? Келеді. Олар маған түгел дүкенді тапсырып берді да кетті. Мен деген изучать етіп ана сол дүкенде менің сменщицам болып тұратын қызды деген үйіне барып бір екі күн демалып қайтып берші, сенге маған үйретші, пожалуйста, ақша беремін деп қайтып шақырып ап, ол келіп бүкіл отчеттарды үйретіп, приход, доход, остатықты қалай санауды бәрін үйретіп кетті. Мен деген бір апта сол жерде жұмыс істедім де, бір аптадан кейін как будто мен 100 жыл дүкенші болған адам сияқты соның отчетін жасап бердім. Ешқашан қолынан келмейді деп айтпаңыздар. Сіздің қолыңыздан бәрі келеді. Ең бастысы желание болу керек. Желание. Ал желание неден оянады қыздар? Желание неден оянады? Адамның қалауы неден оянады? Мақсаты айқын болған кезде оянады. Ал қашан мақсат айқын болады? Арманыңыз бағанағындай ауыртқан кезде. Арманыңыз прямо от души это ваша болу керек. Қыздар, біз армандаймыз, иә? Өзіміздің арманымызды армандамаймыз ғой. Арманыңыз өзіңізді екенін анықтау үшін сен білмеген құпия марафон бар. Біз елдің арманы, ана бауырымыз үйлі болса екен, ана жақтағы келініміз туып алса екен, арманымыздың бәрі елдікі, только өзіміздікі емес. Шіркін, ана не мамам мен папама үй сап берсем, үйтсем бүйтсем, оның бәріне көмектесуге болады өз арманыңызды жүзеге асыру арқылы. Сіз өзіңізге миллиондарды армандаңыз, ана бауырыңыздың да, келініңіздің де, әкеңіздің де, шешеңіздің де проблемасын шешіп бересіз. Не только өзіңіздікі, түсініп тұрсыз ба? Арман өзіңіздікі болған кезде ол тез орындалады. Адам өзім дегенде өзіңіз қара күші болады адамның. Мен бауырыңыз үшін армандама, туыстарыңыз үшін армандама, балаң үшін армандама деп тұрған жоқпын.
өзіңіз үшін армандаған кезде өзің дегенде адамның өгіз қара күші бар, тез орындалады да басқаларға тез тез көмектесе алатын мүмкіндікті армандаңыз сіз. Түсініп тұрсыз ба? Ана алтын балық сияқты бір қазаққа алтын балық кездесіп қалған ғой. Сетсе деген қазақтың келіншегіне мен сен білмеген құпия марафонында айтамын осыны ылғида. Қалай еді? Жаңағы арманыңды айт десе, сенің үш мүмкіндігің бар. Үш арманыңды айтуға мүмкіндік бар десе, үшеуінде де өзіне ештеңке сұрамаған ғой. Біреуінде бауырына сұраған, біреуінде мамасына сұраған, біреуінде бірдеңкеге сұраған. Содан кейін алтын балық кетіп қалады да шыдай алмайды. Мынау қызық адам екен өзі, өзіне ештеңке сұрамады ғой. Өзіне ештеңке сұрамады, неге сұрамады? Маған сондай интересно, барып қайтадан сұрайыншы деп қайтып келген ғой жаңа қазақ келіншекке қайтып келгенде. Сен саған үш арман айт деп едім, сен өзіңе хотя бы бір арман айтқан жоқсың ғой, хотя бақытты болғым келеді деп неге айтпадың деп сұраса, ана келіншек айтады дейді, а можно было деп ше, сұрау керек пе еді, сұрауға болатын ба еді деп. Бұл сұрауға болатынын даже білмейміз ғой, өзіміздің арманымызды орындап сол арқылы айналамыздағыларға көмектесуге болатынын білмейміз. Просто айдалаға, айналамызға көмектескіміз келеді, өзімізге ештеңке жасамаймыз. Қыздар, өзіңізге бұл сіз бүкіл туысыңызды да арманына жеткізетін, туысқа көмектесетін де өзіңіз болғаннан кейін өзіңіздің арманыңызды күшті қып тұрып құрыңыз, сонда бәріне көмектесе алатындай болып құрыңыз. Енді мен не істерімді білмеймін деген адамдар бар, ә? Не істерімді білмеймін, қайда барарымды білмеймін, анда барсам жоқ жоқ, мында барсам жоқ жоқ, күйеуге шығайын десем жоқ жоқ, жұмыс істейін десем жоқ жоқ деп жүрген адамдар үшін айтқым келеді. Не істерімді білмеймін дегендерге сол не істерімді білмеймін деген сөздеріңізді трансформация жасау керек. Мен кез келген мәселенің шешімін таба аламын. Вот трансформация. Кез келген мәселенің шешімін таба аламын. Қалтам көтермейді дейтіндер бар ғой. Қалтам көтермейді. Вот қымбат ручка алды десең, оған ақша жоқ деп отырғандарыңыз. В масле автомобиль алды десең, қақтаға ақша оған деп отырғандарыңыз. Коттедж үйді арманда десе, туу құралай хан бастыға тұрмаш деп отырғандарыңыз. Қалтам көтермейді, көк тиыным жоқ деп отырғандарыңызға, осы көк тиыным жоқ, қалтам көтермейді деген убеждениеңізді трансформация жасайтын сөз, қалағанымның барлығын елене аламын. Қалаған. Армандаған дүниемнің бәріне қол жеткіз алам, қалаған дүниемді елене алам. Бұл сағат алғым келді ма? Ала алам. Иесі бола алам. iPhone XS 11 Pro мет, немене кейінгісінің аты. 11 Pro алғыңыз келді ма? Мен елене аламын. Сіздің жан дүниеңіз соған дайын болған кезде, ойыңыз, мышлениеңіз бәрі дайын болған кезде, сіздің әрекетіңіз соған соответствующий болады. Сіз енді оны барып кредит қал деп тұрған жоқпын, әрекет арқылы қыздар. Кредитті қай кезде алуға болады? Кредитті сіздің тапқан табысыңыздың 30%-нан аспау керек ана. Сіздің ай сайын төлейтін жарнаңыз. Егер 30%-нан асып кетсе, онда бітті, ол кредит сізге тажал болып жабысады. Бітті ғой, енді 30%-нан көбін кредитке жұмсасаң, не ішесің, не жейсің, нені жұмсайсың, сол үшін адамға не депрессия әкеледі ол. Сол үшін кредит алуға мен қарсымын, бірақ кредит алуға болады қандай жағдайда? Егер сол сіздің алған кредитіңізге алған ақша сізге қызмет еткен жағдайда. Қандай да бір бизнес сізге сол кредитке алған ақшаңыз сізге кіріс кіргізсе. Ал біз кредитті неге аламыз? Кредитті біз армандарымызды орындауға аламыз. Сағатты армандаймыз, кредитке аламыз. Содан кейін арманымызға жұмыс істейміз. Соткіні армандаймыз, кредит аламыз. Содан кейін арманымызға жұмыс істейміз. Иә? Сол соткаға жұмыс істейсіз, сағатқа жұмыс істейсіз, машина алып аласыздар кредитке, соған жұмыс істейсіздер. Ал ол сіздің арманыңызға, арманыңызды қарызға алдыңыз. Ал енді сол ақшаны көбейтіп, кредит алу арқылы сол ақшаны көбейтіп, сол тапқан ақшаңыз сізге қызмет етіп, арманыңызды әкеліп беретін болса, түсіндір алдым ба қыздар, түсіндіңіздер ма? Біздің алған қарызымыз, біздің арманымызды орындамау керек. Ол қарыз ақша бізге қызмет ету арқылы бізге доход кіргізу керек.
Содан кейін барып сол кірген доходтан сол ақша сізге қызмет етіп сіздің арманыңызды әкелуі керек. Қарызға болмайды ол кезде уже. Ол ақшаңыз көбейеді ғой. Түсіндір алдым деп ойлаймын, е? Енді қараңыздар. Осы жаңағы теріс пікір, теріс убеждение соның бәрінен құтылу үшін мына санамызға санамызды қоректендіруіміз керекпіз. Біз ана правильный питание деп организміміз не иммунитетіміз түсіп кеткен кезде правильный питание жасауымыз керек, правильный питание жасауымыз керек дейміз ғой, е, иммунитетіміз түсіп кеткен кезде. Дәл солай біздің мына бедный мышлениеде жүрсек, сіздің санаңызда уже иммунитет төмендеді деген сөз ғой, иммунитет төмендеді. Ал организмдегі иммунитет төмендегенде не болады? Неше түрлі паразиттер көтеріледі. Әулям біля бар ма, ана аскарида бар ма, соның бәрі көтеріледі, көбейеді. Мына лямбляның, аскариданың жұмыртқалары күнделікті біздің деген жеміс жидегіміз, неше түрлі ауа арқылы, аузымызға салған заттар арқылы біздің организмімізге келіп кіріп жатады екен, несі жұмыртқалар. Бірақ біздің иммунитетіміз мықты болғаннан кейін олар бүйтіп разымда жатса етіп тіріле алмайды екенді, бірден уничтожать етіліп жатады екен. Ал иммунитет әлсіреген кезде ол ана лямбля аскаридалар кәдімгі бүйтіп құртқа айналады екен. Қыздар, кеше маған бір керек болды да, сол лямбля туралы зерттеп едім, соны бүгін сіздерге айтып кеттім. Лямбля бүйтіп құртқа айналады да, қанда уже деген өз разымына жатса етіп көбейіп адамды аздырып бойындағы нәрінің бәрін сорып, енді ол деген паразит болғаннан кейін адам бойындағы нәрінің бәрін сорғаннан кейін не істейді ол? Туалетке барады ғой, сен организмің де туалетке барады шы. Туалетке барады да, сонан кейін ол токсин ғой енді, адамына паразиттен бөлініп шыққан токсин сіздің неңізде, денеңізде қышыма, экзема, ана аллергия, экзема дейді ғой, экзема ма қалай еді? Андай бір қышыма нелер, аллергияларыңыз, қап-қара дақтар, бір түсінбейтін бір тер аурулары, раздражительность, жыныңыз ұстап, мына көздеріңіздің үсті бүйтіп ісіп, беттеріңіздің мына жерлері, көзіңіздің алды ісіп, бүйтіп жаман болып жүресіз. Неден? Иммунитеттің төмендегенінен. Мына неше түрлі нелер, паразиттеріңіз сіздің көтеріліп кетті, арықтап бойыңызға шыр жиналмай қылқиып итиіп қазір өлетін адам құсап сөйтіп жүресің. Иммунитет түсіп кеткеннен кейін басың айналып ұйықтай бересің, тұрғың келмейді, тамақ ішкің келмейді, аппетиті жоқ, энергияң жоқ. Содан кейін энергиясы жоқ адам қаяқтағы армандау армандамайды да ұйықтай береді, басын бүркеп алады да одан қалса телевизордың алдында жатады. Дәл солай біздің мына санамыз дің иммунитеті түскен кезде біз деген бедный мышлениеге, богатый мышлениеде жүрген адамның өз бедный мышлениеге кетіп қалады иммунитеті түскен кезде. Ал біздің санамыздың иммунитетін көтеру үшін біз сананы қоректендіруіміз керекпіз. Қайтып қоректендіресіз, қайтып қазіргі заманның мүмкіндігін пайдаланасыз, кітап оқисыз, тренингтерге қатысасыз, марафондарға қатысасыз, өзіңіз ізденіңіз, айналаңыздағы кім сияқты болғыңыз келеді, сондай адамдарды зерттеңіз, соның істегендерін істеңіз. Бүгін қолыңыздан келмесе, ертең қолыңыздан келеді. Мына адамның өзі өмірге келген кезде бірінші күні ақ шапқылап жүріп кетпейді ғой, ол деген бір жасқа дейін күтім баптаумен жүреді да, одан кейін бір жаста бастап тәй-тәй-тәй қаз-қаз-қаз бола бастайды. Ана тәй-тәйлаған кезде анасының махаббатымен жүреді ғой, ананың махаббатымен. Менің балам алтын, менің балам батыр, тәй-тәй-тәй деп анасы жүргізіп алады. Дәл сол сияқты сіз өзіңіздің ересек өміріңізде өзіңізді тәй-тәйлеу керексіз ғой, өзіңізге деген махаббат. Қыздар, түсіндіңіздер ма? Өзіңізге деген. Сіз кішкентай кезіңізде өмірге тәй-тәйлеп анаңыздың махаббаты жүргізіп жіберетін болса, бизнесті үлкен өмірде жетістікке жетіп, табысқа жетіп, бақытты болып дәулетті ханымға айналуыңыз үшін өзіңізге деген махаббатыңыз көмектеседі. Кішкентай кезде анаңыздың махаббаты, ересек өмірде сіздің өзіңізге деген махаббатыңыз соның бәріне жеткізеді. Сіз өзіңізге деген махаббат деген ол эгоизм емес. Өзіңізге махаббат бере алған адам ғана, өзіне махаббат бере алған адам ғана баласына, байына, туысына, атасына, енесіне махаббат бере алады. Енемді жек көрем деген қыздар, өзіне деген махаббаты жоқ оның. Күйеуімді жек көрем десеңіз, значит, өзіңізге деген махаббатыңыз жоқ. Өзіне деген махаббаты жоқ адам өзгеге жақсы көру сезімін сыйлай алмайды. Жақсы көру сезімін сыйлай алмағаннан кейін ол адамдар сіздерге обратно сізге жақсы көру сезімін сыйламайды.
дамыңыз, оқыңыз, мотивация алыңыз. Бүгінгі мына біздің бүгінгі мына вебинарым, сіздерге өтіп отырған вебинар, бұл мотивация қыздар. Мотивационный прям тегін өтіп жатқан ақылыға бергісіз сабақ, түсініп отырсыздар ма? Керемет дүниені сіздерге мен бұдан кейін сіздерге беріп отыратын боламын. Бір қыздар, бір сағат 18 минут болды. Бір сағат 18 минут сіздерге бірақ принциппен әңгіме айтып отырмын. Алла қаласа, ертең кешкі сағат 10-да екінші принципті сіздерге айтатын боламын. Ертең эфирге шығуға тырсам, енді пригородқа барайын деп тұрмын. Ол жақтан келіп үлгеруге тырсам. Енді қараңыздар, позитивті, табысты адамдармен араласыңыз. Мына бірінші принцип әлі айтып отқанымыз. Табысты адамдармен араласыңыз. Қыздар, осы табысты адамдармен араласу, зона комфортадан шығу, ортақ коэффициентті табу деген менің керемет бір техникам бар. Ол техникалар білесіздер ме қайда? Ол табысты леди курсында. Табысты леди курсында. Ал енді армандарды жүзеге асыратын, арманды мақсатқа айналдыратын, армандарыңызды орындатпай жүрген қорқыныштардан арылтатын, убеждениелеріңізді трансформация жасау, мына арманға байланысты убеждениені трансформация жасау техникаларының барлығы сен білмеген құпия марафонында. Сен білмеген құпия марафоны сіздерге қазір дәл қазір керемет мүмкіндік. 20 маусым күні басталады. Менің көмекшіме Instagram парақшамда биода көмекшімнің номерлары тұр, таплинк бар, ана жоғарғы жағындағы биосын қарасаңыздар таплинк бар. Сол жерде қай марафоным, қай күні басталатыны бәрі жазылған. Сол жерге кіріп көмекшіме хабарласып, WhatsApp-қа жазып тіркеліп қойыңыздар. Бүгін тіркеліңіздер, өйткені ертең әйтер қутыршылық ұмытып кетесіздер. Басталып кеткен кезде ойбай, өзі уж басталып кетіпті ғой. Кейде ана бір әлгі баратын тойымызды кешке жақын бірақ біліп, абыр-сабыр болып шапқылап жүретін қазақпыз ғой. Ұмытып кетесіздер, 20-сына дейін әлі уақыт бар, мысалы, бір апта бар, ұмытып кетесіздер. Бүгін тіркеліп қойыңыздар. Сен білмеген құпия марафоны. Бұл сен білмеген құпия марафонына қатысқан қыздарға Дәулет ханым чек-листін, сіздердің молшылық чегі дейміз ғой, құдіреті күшті Алладан және Вселенныйдан сұрайтын ақшаның мынандай чегі бар, соны сіздерге тегін беремін, тегін сыйлыққа беремін. Енді қараңыз қыздар, осы табысқа жету үшін, бақытқа жету үшін, Дәулет ханымға айналу үшін кісіге көмекке келетін бірақ адам. Ол жаратушы құдіретті Алланың арқасында өмірге келген сіз өзіңізсіз. Бәріне көмектесетін. Қыздар, сіз өзіңізге ғана сенген кезде, ешкімнен ештеңе күтпеген кезде өміріңіз күрт өзгереді. Жанымызда, біздің айналамызда жақсы адамдар, жақын адамдар, ауадай қажет, керек олар бізге. Бірақ өзіңіздің проблемаңызды олардың басына салып қоймаңыз. Қазір сіздің қолыңызда не бар? Финансқа байланысты, семейный жағдайыңызға байланысты, үйіңіз бар ма, жоқ па, қалтаңызда ақшаңыз бар ма, жоқ па, балаңыз бар ма, жоқ па, байға тидіңіз ба, тимедіңіз ба, жұмыс істеп жүрсіз ба, істеп жүрген жоқсыз ба, әлі өмірден өз орныңызды таптыңыз ба, таппадыңыз ба, отбасыңыздың алдында қадір-қасиетіңіз бар ма, жоқ па, жұмыста әріптестердің алдында құрметіңіз бар ма? Ауылдастардың алдында сыйыңыз бар ма? Туыстардың ішінде құрметке иесіз ба? Осының барлығы, білесіздер ме, осының барлығы қайдан шыққанын? Сіздің өзіңіздің әрекетіңіздің нәтижесі. Үйіңіз жоқ болса, үй ала аласыз. Құрметіңіз жоқ болса, құрметке ие бола аласыз. Балаңыз жоқ болса, балалы бола аласыз. Байыңыз жоқ болса, байға тие аласыз. Оның бәрін өзгертетін бірінші Алланың құдіреті арқылы өзіңізсіз. Тек қана өзіңізсіз. Дәл қазір қай жерде отырсыз? Ол сіздің өзіңіздің жеткен нәтижеңіз. Сол жеткен нәтижеден сабақ ала отырып, армандаған арманыңызға қарай нақты қадамдарды қалай басуды үйренгіңіз келсе, менің тікелей эфирлерімізден қалмаңыздар. Мен мына тікелей эфирді, қазіргі тікелей эфирді IGTV-ға сақтап қоямын. Түсінбеген жерлеріңізді қайтадан конспект жасап, қайтадан көріп шығыңыз. Сонымен бірге
қиналғанша ең соңғы сөзімнің соңында айтатыным, қиналып өмір сүргенше адамдар қызығатын, сізге қарап тамсанатын, сізге қарап мотивация алатын адамға айналуға болады. Лучше солай өмір сүрген жақсы ғой. На, кейбір адамдар болады, мүсіркегенді жақсы көреді да. Менің ақшам жоқ десе, ана адамдар, ақшам жоқ па, не ақша беріп тұрайын ба деген ана адамға ұнайды. Олай өмір сүрмеңіздер. Ақшаңыз жоқ болса әрекет етіңіз, ақша жасаңыз. Адам істегенде адам істейді. Мен ақша жасап жүрмін ғой. Қасыңыздағы көршіңіз Бәтима, анау туысқаныңыз Сәлима, анау қайын сіңіліңіз Қатира, бәрі ақша жасап жатыр ғой. Сіздің неге қолыңыздан келмейді деп ойлайсыз? Келеді сіздің де қолыңыздан. Адам істегенде адам істейді. Алла Тағала өмірге келгенде бәрімізге бірдей мүмкіндік берген. Просто оны біреу көреді, біреу көрмейді сол мүмкіндікті. Балам жоқ деп уайымдап жүрсіз ба? Балаңыз болады. Алладан тілеңіз, әрекет етіңіз. Балаңыз болады. Ананың да баласы бар, мынаның да баласы бар. Неге сізде болмайды деп ойлайсыз? Жұмысыңыз жоқ па? Елдің бәрінде жұмыс бар. Сізде де болады, әрекет етіңіз. Алдыға қарай ұмтылыңыз. Армандаңыз. Ойлаңыз, қайтып армандаймын деп. Әрекет етіңіз. Сонымен оның нәтижесін көресіз. Міндетті түрде нәтижесін көресіз. Келесі жолғы екінші принцип сіздердің өмірлеріңізді өзгертетін, армандарыңызды орындататын, арманыңызды мақсатқа айналдыратын принцип ол миллионер деген принцип. Келесі сабағымыздың аты миллионер болады. Бүгінгі сабағымыз бірінші принцип ол мен. Арманға жетудің алғашқы принципі ол сізсіз. Қыздар, кез келген қай марафоным болсын, сіздердің өмірлеріңізді өзгертуге арналған, сіздердің отбастарыңыздың берекесін арттыруға арналған, сонымен бірге дәулетті ханымға айналуларыңызға арналған техникалар мен сабақтарға толы. Бүгінгі менің айтып отырғаным, қыздар, 0.1% мен беріп жүрген білімімнің. Бұдан да керемет білім аласыздар. Мен сіздердің өмірлеріңіз сен білмеген құпия марафонына дейін және одан кейін болып өзгеретініне кепілдік беремін. Ол марафон 21 күн болады. 21 күннің ішінде небәрі 9700 теңгеге Дәулетті ханым чек-листін тегін сыйлыққа ала отырып, 21 күннің ішінде бүкіл мына санаңызда жарылыс жасап, серпіліс жасап, санаңыздың иммунитетін көтеру мүмкіндігі сізге туылып тұр. Осы жерде отырған азғантай ғана адамға. 500-дей адам отырсыздар. Көмекшіме хабарласыңыздар. Сіздерді сен білмеген құпия марафонда күтемін. Ал енді комментарийді қосайын қыздар. Или комментарийді қоспай-ақ қояйын ба? IGTV-ға сақтайын пікірлеріңізді. Обязательно сол жерден күтемін сіздердің, жарай ма? Ұнады ма эфир қыздар, қалайсыздар? Нұргүл, Замирка, Айгүл, Несібелі, Гүлнар. Қандай да бір миыңызда бір, санаңызда бір лампочка жанды ма қыздар? Кімде лампочка жанды? Менде лампочка жанды деп жазыңыздыр. Керемет. Кімде жанды лампочка? Үй жандарым сол. Косметолог Алтынай дейді, Айнагүл, Мика, Джуси, Нұрсезім. Ой, қандай күштат Нұрсезім деген. Гүлнара, Сапаркүл, Қымбат. И жандарым сол. Хасенова дейді. Мен де лампочка жанды. Сақтаймын қыздар, IGTV-да сақтаймын. Сен білмеген құпия марафонына тіркеліңіздер. Сонымен бірге қыздар, Дәулетті ханым футболкасы әлі сатылымда, 42, 44, 46, 48-ші размер. Қыздар, заказ беріңіздер. Қара түсі бар, қызыл түсі бар, розголд цветі бар, ақ түсі бар. Жанбаған сияқты дейді Күлмира. Қайтадан қарап шыға ғой жан, обязательно жанат. Елдің бәрінің басында лампочка жанғанда, сен басында неге жанбайды? Жанат обязательно.
лампочка жанды дейді. Санамызға жеткізіп батырып айтасыз дейді, жазып алдым дейді. Молодец, миыма құйып алдым дейді. Қыздар, жазыңыздар. На адам мысалы тренерлер сөйлеп атқан кезде, мен сөйлеп атқан кезде, кітап оқып жатқан кездеріңізде ол жердегі айтылған пікір мен сіздің өзіңіздің осы уақытқа дейінгі пікіріңіз бар ғой, өзіңіздің яңыз бар. Сол пікір екеуі бір-бірімен қосылады да сіздерде үшінші идея пайда болады. Қазір мен осы эфирді сақтайым, сіздер сол пайда болған үшінші идеяны комментарийға жазыңыздар, е қыздар. Қалай ханым, менің жүрегіме жақыным дейді. Ой, Сақтағанова, қалайсыз? Сіздің неңізді формаңызды жаттап алғанмын ба мен? Сәлем Құралай, менің балам үй алды сағат 3-те, бүгін жұмада алды, рахмет дейді. Мархаба 70, жаным сол. Сіз ана сен білмеген құпия марафонына қатысып жүрген адам емессіз. Қараңыздар қыздар, сен білмеген құпия марафон бітпей жатып уже подтверждение болып жатыр. Үй алып жатыр Мархаба ханымның баласы. Бағана ана чатқа үйдің кілтін жіберген сіз ба бағана? Құттықтаймын деп жаздым ғой жаным. Тарс етіп әсер етті. Қыздар, менің бір минусым бар ғой, бар ғой. Қыздар, шыны керек, бір минусым бар да. Мақтанбаймышы, мына үй алып жатады, бала туып жатады. Бірінші алла, екінші мен медитацияларымның арқасында. Соны мақтанбаймын ғой. 20-шы адам егіз сәбиді өмірге әкелді әне күні. Білесіздер ме? Талдықорған қаласында. Вообще мақтанбаймын ғой. Одан кейін қыздар, менің ана Instagram парақшамның актуальность түсіп кетті. Комментарийді көбірек аямай жазыңыздаршы. Ана историямды аямай адамдарға самолет қып жіберіңіздерші қыздар, пожалуйста. Қаршы қысап сұрап отыр демеңіздер. Шындықты айтып отырмын, ашты шындықты айтып отырмын. Менің жалқаулығым, жаңағы мақтануды сүймейтінім, ананы мынаны бір историяға салмайтынім кішкене ахватымды түсіріп жіберді. Футболка қанша тұрады? Футболка 7000 теңге тұрады. Жеткізіп беру қыздар тегін. Футболка неде историяда салынған. Құралай ханым, қалайсың дейді. Не футболка дейді. Қандай лампочка жатып керек? Қыздар, санада бағанан бері айтылған кезде бір солай жасау керек екен ғой, мен мынаны дұрыс. Біреуіңіз деп айтасыздар, мен дұрыс деп жүр екенмін. Жасыл лампочка жанады. Біреуіңіз ойлайсыздар, мен былай істерімді, былай істерімді білмей жүр едім. Мынаны істеуге уже әрекет етуім керек екен ғой дейсіз. Сары лампочка жанады. А біреуіңіз, мен бүйтіп істеп жүрсем болмайды екен ғой дейсіздер. Қызыл лампочка жанады. Түсіндіңіздер ме? Сізді тыңдасақ бәрі жанады дейді. Жанды дейді. Жандарым сол. Қыздар, мен эфирге шығып жүрім, бірақ история эфирге шығам деп салмай сөйтіп шығып жүргем да. Көрінбей қалып жүрмін ба? Өздеріңізге Instagram парақшасына мен эфирге шыққан кезде кеп тұратындай уведомление қойып қойыңыздаршы. Ашуланбашы деген ана очоудың әні бар ғой. Қасым хан жаттап алған ғой. Неге үйді шашасың, ойыншықтарыңды жина деп айтсаң. Ашуланбашы дейді қыздар. Лампочка жанбай жатса, ашуланбаңыз, қайта тыңдап шығыңыз. Футболкан Қырғызстаннан бола ма? Болады, почтамен сау жібереді ғой қыздар. Чонжыдан сәлем дейді. Зиома, привет. Ақжаулықтың құпиясын айтыңызшы дейді қыздар. Ақжаулықты мен бүгін бағана үйден шығар кезде, мына офисқа келетін кезде Гүлнұрға жауап кеттім. Білесіздер ме? Бір аллаға тапсырдым дедім де Гүлнұрға жауап кеттім. Енді айы күні жетіп әне міне деп отыр ғой. Мен келгенше Аллам қорғасын деп, менің ақжаулығым қорғасын деп. Қандай да бір балаларыңызды далаға шығып баратқан кезде, сабаққа кетіп баратса, жұмысқа кетіп бара жатса, байларыңыз, туыстарыңыз, ең жақын бауырларыңыз, бір соның денсаулығына, соның өмірінің қауіпсіздігіне алаңдап тұрсаңыз, мысалы, сіз Алматыда отырсыз, Астанада бауырыңыз тұмауратып ауырып қалды деген, алаңдап тұрсыз, Астанаға барғыңыз келеді, барып келе салатын жер емес, көрші ауыл емес, сондай кезде ойша
ақ жаулық жауып қоясыз, бірінші Аллаға тапсырдым дейсіз, екінші ақ жаулық жабасыз. Ананың ақ жаулығы барлығын, ең жақын адамдарының бәрін жамандықтан қорғайды. Мен де үй алам деп мұйыма құйып алғанмын, соның арқасында алдым. Вот алам деңіз болды мен. Я достойна большего. Мороженый жесеңіздер де, қымбат мороженый ап жеңіздер. Ой, әрекет нәтиже, дұрыс. Өзгерістер өтте көп, менде Аллаға сансыз тауба сізді тыңдап дейді. Рахмет жандарым. Құралай ханым, мен ақша санағам 300 мың деп, сөйтсем 380 мың алдым. Қыздар, боташка, құтықтайым жан, молодец. Құл соқ бойыңдарш. Бұл техника, қыздар, неде бар ана? Дәулет ханым марафондағы техника ғой, ақша санау. Бау берік босын еді. Қыздар әлі босанған жоқ. Босан қаса деп. Монголиядан мен көмекшілеріме жазасыздар. WhatsApp-та өтеді. Марафонның бәрі дайын материалдар WhatsApp-қа жіберіледі. Бұл дайын материалды неде WhatsApp-та өткізудің ерекшелігі не қыздар? Ең жақсы жері мәңгіге сіздерде қалады. Өмір бойы қалады сіздерде. Ойбай, Инстаграм бір тәуліктен кейін өшеді, үш тәуліктен кейін өшеді деген әңгіме жоқ. Өмір бойы сіздерде қалады. Қалаған уақытыңызда қайтадан қарай алу мүмкіндігі бар. Бүгін молшылық шегін толтырып, 2 сағатта орындалды, супер дейді. Қыздарына керемет қой. Керемет. Молшылық шегі, қыздар, сен білмеген құпия марафонына қатысушылар үшін тегін, былайынша сатып алсаңыздар болады. Бала көтерудің жолы тома. Бірінші Алла, екінші мен медитацияларым арқылы бала көтеріп жатыр қыздар. 20-шы адам кеше Талдықорғанда егіз бала босанды. Қараңыздаршы, ол медитация негізгі ақысы құны 5000 теңге, 21 күнге арналған 21 түрлі медитация. Ғажайыпқа сенсеңіз болады екен. Мен ол медитацияны ойлап тапқан кезде осындай бір ғаламат, ғажайып жаңалықтар күтпеген болатынмын. Орындалды. Вот болып жатыр. Бірінші Алла, екінші медитацияның арқасында. Мен ойлаймын, Алла Тағала мені өмірге сол медитацияларым арқылы сіздерге көмектесу үшін жіберген. Менің осы ақыл кеңестерім арқылы сіздерге көмектесу үшін жіберген. Кітаптарым, марафондарым, осы өткізіп жатқан дүниенің бәрі қыздар. Ол Алланың жіберген бір құдіреті. Менің еңбегімде бар әрине қыздар. Еңбегім, ұмтылысым, сіздерге деген ақ жүрегім, сіздерге көмектескім келген, сіздерді жақсы көрген, сіздерге деген махаббатым бәрі қосылып, бітіп, микс боп, әдемі торт боп пісіп тұр, білесіздер ма? Сол торт сен білмеген құпия марафоны жеңіздер енді. Сіздің воронканы жасағаннан кейін энергиям көтеріліп, ақша келіп жатыр. Сәуле, құттықтаймын жан. Бұл техника қыздар, марафондағы техникалар. Якутиядан дейді, асыл. Назызако. Марафоныңыз неге қымбат? Қымбат емес. Наоборот, арзан. Менің ойымша, қыздар, сіздің арманыңыздан сол 9700 теңге сіздің арманыңыздан қымбат болса, онда арманыңыз орындалмай ақ қойсын, отыра беріңіз. 9700 теңгеңіз қалтаңызда қалады. Қыздар, «Бақыттың кілті» әйелде кітабын оқуға ұсынам. Бұл кітап, қазір мен сіздерге біреуін көрсетейін. Неке, «Бақыттың кілті» әйелде кітабы кез келген меломан және Марвин дүкендерінде бар, ал бізден алсаңыздар жеткізу тегін. Көмекшіме хабарласасыздар, почтамен тегін салып жібереді. Бағасы 3000 теңге. Марафонға кеш қалып қойдым дейді. Қай марафонға? Өмірге ғашық жанға ма? 2 күні өтті. Жоқ, әлде қатысуыңызға болады деп ойлаймын, өйткені 2 күннің тапсырмасын сізге
сабақтарын жекеңізге жіберіп береді. 46-шы размер футболка бар ләзат алсаңыз болады. Сары жанды. Менде поздний зажигание болады дейді. Астанада бәрі бар қыздар. Меломан Марвин дүкендеріне қыздар айтпақшы былай ғой. Шымкентке мен бағана дайректке хат келді де, Шымкентте Меломанда кітабыңыз жоқ дейді. Содан кейін Меломанға хабарластым. Неге менің Шымкентте Меломанда кітабым жоқ? Олар базадан қарап бітіп қапты дейді. А неге оны сіздер уақытында жеткізбейсіздер десем айтады. Адамдар келген кезде сұрамай кетіп қалса, біз деген керек емес адамдарға деп ойлаймыз, сұраныс жоқ деп ойлаймыз дейді. Меломан Марвинге барғанда менің кітабымды жоқ десе, сіздер специально администраторына барып, анау ресепшнда не кассада тұратын адамдар бар ғой, соларға барып тапсырыс беріп кетіңіздер. Тапсырыс бергенде сол жерден ақшаңызды алып қалмайды ғой. Мен осындай бақыттың кілті әйелде кітабын іздеп келгенмін. Жоқ екен. Келесі жолы кеп алып кетемін. Әкелтіп алдыртып қойыңыздар деп айтып кеттіңіздер. Енемді кінәлағаныма сізді тыңдағалым соң ұялып қалдым. Жаным, бетінде қытығы бар адам, ол деген өсетін адам. Өзіңіз түсініп, өзіңіз ұялып жатырсыз ба? Ол деген өте жақсы качество ғой. Біреулердің бетін тіліп жіберсең, қан шықпай отыра береді ғой. Ну что деп. Мен де ұялдым дейді. Қыздар, осы жеткен жетістіктеріңізді марафон арқылы жазсаңыздар, қазақтар осы жаман ұяңсыздар, иә. Анау орыс аудитория болсыншы, ана свисток алса да ура подтверждение у меня дейді, бір тал шар сатып алса да подтверждение дейді, бір тал ручка сатып алса да подтверждение деп шығады. Мен де үй алдым дейді. Қыздар қараңыздаршы, мына үй алған нәтижелер өте көп, бірақ жазбайсыздар. Қарызым миллион дейді. Қыздар, сол проблема адамды өсіреді ғой, білесіздер ма? Менің алғашқы мені өсірген проблема 3 миллион қарыз болған. 3 миллион. Простой ауылдың мұғаліміне 3 миллион деген өте көп ақша ғой. Сол проблеманы шешем деп жүріп өсіп кеттім ғой мен. Мен де ақшамды 400 мыңнан асырып санаған қыздар. Туу қыздар, өкпелейім бар ғой. Мына эфирде жазып отырсыздар, соны комментарийға жазыңыздар, пост салыңыздар, хотя бы история салыңыздар. Туу өкпелейім сіздерге. Бәр нәтиже болып жатыр, как будто так и должно быть сияқты отырасыздар. А оның алдында неге болған жоқ сіздерде ондай нәтиже? Салсаңыздар, история салыңыздар. Қараңыздар, біз мына қазақ өзімен дай адамыз ғой. Бір жетістікке жетсек, өзім жеттім дейміз де. Қиналып басақ, е, Алла, не жаздым саған деп Құдайдан көреміз. Вот жетістікке жеткен кезде Алланы, Аллаға рахмет айтыңыздар. Одан кейін соған жол көрсетіп отырған маған рахмет айтып история салыңыздар. А, қыздар, айтпақшы, біздің ритуалымызға алып қалды ғой. Дәулетті ханым техникасын жасау. Ал дайынбыз ба, қыздар? Бұл Дәулетті ханым техникасы не үшін жасалады? Білмейтіндерге нетіп кетейін, инструкциясын кішкене айтып кетейін. Мына жерде 400 бәлен бай адам отырмыз, жаңа 500 едік уже. Соңында сұрақ жауап кезінде бәрі шығып кетті. Бұны техниканың негізгі мақсаты, біз мысалы қыздар, мына Дәулетті ханым техникасын айтқан кезде мейіріммен, махаббатпен айтамыз ғой. Айнаға қарап тұрып, өзіміз күліп тұрып айтамыз. Соның арқасында біздің ағзамызда серотонин гормоны бөлінеді. Серотонин гормоны бүкіл армандарыңыздың орындалғанын, негативтеріңіздің жойылғанын, энергияңыздың көтерілгенін обеспечивать етеді. Былайша айтқан кезде бағанан бері айтып отырған санамыздың иммунитетін көтереді. Ал кеттік па санамыздың иммунитеті? Кеттік. Дәулетті ханым техникасы қолымызды былай ұстаймыз. Менің сезімдерім махаббатпен сезіледі.
менің сезімдерім махаббатпен сезіледі. Бірге жасаңыздар, қыздар. Менің сезімдерім махаббатпен сезіледі. Менің айтқан сөздерім махаббатпен айтылады. Менің айтқан сөздерім махаббатпен айтылады. Менің айтқан сөздерім махаббатпен айтылады. Менің ойлаған ойларым махаббатпен ойланады. Менің ойлаған ойларым махаббатпен ойланады. Менің ойлаған ойларым махаббатпен ойланады. Менің алған білімім махаббатпен алынады. Менің алған білімім махаббатпен алынады. Менің алған білімім махаббатпен алынады. Иммунитетін көтердік, бір толқында отырып, көп адам бірге жасадық. Армандаған армандарыңызға жетесіздер, қыздар. Дәулетті ханым техникасы. Ах, какая женщина, дейді Гүлзада Рахметжан. Сабақтың арқасында, дейді. Чекке, Мекеге барғым келеді деп жазсам бола ма? Болады. Неге жұмсалады деген жеріне Меке дейсіз де, қаншақша керек екен, бұл Мекеге қаншақша керек, соны жазасыз. Олшылық шегін кімнен аламын? Көмекшілерімнен, қыздар, комментарияға жазу жіберіңіздерші. Екі күнде сізді жақсы көріп кеттім, дейді. Чектің түрін көрсетіңізші. Маған көмекшімен хабарлассаңыздар, чекті қалай орындау керек, бәрінің видеосымен прямо жібереді. Инструкциясымен жібереді. Қыздар, чекті толтырған қыздар, помада мен печат қойдыңыздар ма? Әр марафонның бағасы әртүрлі майы. Сен білмеген құпия марафоны 9700. Дәулет ханым марафоны 7000, өмірге ғашық жан 2500. Антистресс медитациясы бар 1000 теңге, 21 күндік медитация бар 3000 теңге. Содан кейін тағы не бар? Табысты леди курсы бар 9700 теңге. Медитацияны үзіп алсам басынан бастау керек пе? Бірақ күн үзілсе, ертесі күні ары қарай жалғай беріңіз. Енді 3 күнге дейін үзіліп кетсе, басынан бастаңыздар. Алматыдағы адрес Достық Қажымұқанның қиылысында Алатау, премьер Алатау қонақ үйі 8-ші қабатта. Арзуға хабарлассаңыздар күтіп алады. Қыздар, почти 2 сағат отырыптық. Менің көмекшімнің номері биода тұр. Қазір жазып алсаңыздар болады. 8-778-934-9008. Меламанда Қазақстанның кез келген қаласында бар. Бес мың теңгені қайда жібереміз? Сүмбеде мұғалім болдыңыз ба? Жоқ. Сүмбеде туып өстім. 42500-ді нешінші рет алып жатсыздар, дейді. Білмеймін, қыздар, сол жазып жатыр ғой, үшінші рет беріп жатыр ба өзі? Мен 98000 алтын цепочек алтын, дейді, молодец. Меламанға азғандасам жоқ деді, дейді. Қай қаладансыз? Миллион қарызымнан құтылдым бір айда. Қарашы, Рызагүл, жаным, болған подтверждениеге риза болу керек, қуану керек, оны адамдармен бөлісу керек.
История салыңыздар. Мен обязательно сіздерді өзімді белгілеп қоямын. Ту, сіздерді қимай отырмын. Қазына эфир сақталмай қап, масқара болмайық. Эфирге қыздар ертең шығам. Ертең шығам. Ахватты көтеру керек, маған ахват вообще түсіп кетті. Ахват көтеріп алғаннан кейін бұрынғыдай әдеттегідей аптасына 2 ақ рет шығатын боламын, жарай ма? Ертең қыздар екінші принципті тыңдауға келесіздер, сағат 10-да, кешкі сағат 10-да. Осы техниканы күнде жасаймын ба? Е, қыздар, күнде таңертеңгісін жасайсыздар. Не қыздар, көмекшімді қазір прикрепить етем. Скрин жасап алыңыздар, е? Ой, баяна жоғары кетіп қалатыр. А, прикрепить етілмей жатыр. Компьютерме сотка қатты қызып кетті ғой деймін. Прикрепить етілмей жатыр. Қыздар, міне қыздар жазып жатыр ғой. 8778 934 908 деп. Скрин жасап алыңыздар. Қыздар, қараңыздаршы, Дәулет ханым чегі 700 ақ теңге. Көмекшіме хабарлассаңыздар, бүкіл инструкциясымен қалай жасау керек, прям видеосымен сіздерге жібереді. Оп, оңай жасау. Бірақ зато әр арманыңызға, әр мақсатыңызға бір чектен жасайсыздар. Оны принтерден шығарып алуларыңызға болады, немесе суретін салып жасасаңыздар болады. Күлгеніңіз әдемі. Сабақ отырғандай отырып жүрмін дейді. Қандай күшті подтверждениелер жазып жатырсыздар қыздар. Ауруды емдеуге медитация бар ма? Осы 21 күндік медитация қыздар ауруларыңызды да емдейді. Көптеген қыздар циститтерінен айықты, көптеген қыздар жаңағы бүйректеріндегі тас жоғалып кеткен. Өткенде эфирде айтты ғой қыздар, е, тіпті несінде омырауымдағы түйінім жоқ болып кетті дейді медитация арқылы. Қыздар, 2 сағат отырдық эфирде. Мен де сіздерді қыздар, Алматының қыздары, достық 105-ке келіңіздерді, сол жерден ала беріңіздер кітапты. 3,5 мың теңгеден. Светной ғып шығару. Я, доллардың суреті бар, я. Әдем шықты ма светнойдан? Светнойдан қалай шықты қыздар? На чек-листі орындағандар эфирге шығыңыздаршы, мен сіздерді қосайын. Төлепбергенова светной ғып жасағанда қандай болды көрсетіңізші, пожалуйста. Кім шығады қыздар? Мені қосыңызшы деңіздерші. Чек-лист туралы айтқыларыңыз келсе, марафондар айтқыларыңыз келсе, менде қиымай кеткім келмей отыр. Отыра бергім келіп жатыр дейді. Төлепбергенова, қосайыншы сені. Запрос жібірші маған. Запрос жіберіңіздерші. Алло. Саламатсыз ба? Көрінбей тұрсыз. Қайсысына қосады, төреге айтшы. Мен ана чек-листті көрсінші деп едім қыздар. Қайсысына қосам? Дау
даусыңыз гана чыгып тур да. Кайдасыз? Сиздер маган запрос жибериңиздерчи. Төлепбергенова, маган запрос жибериңизчи, мен косайын. Мен шығарып алдым, светной принтерден доллардың түсіндей болып шықты. Күшті шықты ма? Печат басқан күшті, е, помадамен. Помадамен печат басасыздар, қыздар. Сіздер былай істеңіздерші, Дәулетті ханым чегі кімге керек? Маған дәрекке жазыңыздар, Дәулетті ханым чегінің инструкциясы керек деп. Қалай жасау керек екенін? Жоқ, арзуға жазыңыздар, арзу түсіндіреді. Мен уақыт таппай түсіндіре алмай қалсам ренжіп қаласыздар. Маған жаз деп. Қалай помада мен дейді. Помаданы мына жерге жағып, печать қып басатын жер бар. Өзіңіз қол қойып печать басасыз ба? Қыздар, антистресс 1000 теңгеден. Дәулет ханым чегі 700 теңгеден. Кітабы 1000 теңгеден. Сен білмеген құпия марафоны басталады. Медитация бар. Барлығының сұрақтарының жауабын арзу береді сіздерге. 8-778-934-9008. Доллар сияқты күшті шықты дейді ғой қыздар. Керемет. Мен ертең светной принтерге барып, мен де шығарып әкеліп көрсетпесем сіздерге. Гүлнұрдың жағдайы жақсы қыздар. А, міне арзудың несін прикрепить еттім. Скрин жасап алыңыздаршы. Талдықорғанда кітап бар ма? Қыздар, поштамен тегін жеткізіп береді ғой. Бізден ала беріңіздер. Меломан Марвин дүкендеріне мен бағана қоңырау шалдым, что барлық дүкендерге жіберілсін деп. Олар сіздер сұрамағаннан кейін барып жоқ екен деп кетіп қап жүргеннен кейін, олар Алматыдағы складтарынан жібермеген ғой қала-қалаға. Шымкентке жіберілмей қапты, көптеген қалаларға жіберілмей қапты. Просто барған кезде кітап жоқ болса, мен сол кітапты алам, алуға келдім, тапсырыс берем. Алдыртыңыздар деп айтып кетсеңіздер, не меломандар алдыртып қояды өздеріне. Үндемей кете бермеңіздер, жоқ екен ғой деп. Арзудың телефонын жаздым. Ал қыздар, пока-пока, түн тыныштығын берсін. Барлықтарыңыздың беттеріңізден сүйдім. Комментарий жазыңыздар, тікелей эфирге. Ахватым көбейсін кішкене. Историямды да көргілеріңіз келмесе де өтіріктен қарай салыңыздаршы. Ахмат көбейсін. Шын айтам, историяға бірдеңе тығып қойдым деп алдамаймын сіздерді. Вот историяны бәрін листать етіп шығыңыздаршы, самолет жасап шығыңыздаршы. Ахмат түсіп кетті, вообще ахмат түсіп кетті. Менің жалқаулығым осы құртты инстаграмды. Қыздар, шынын айтам, от души. Алдын ала рахмет сіздерге, иә.